Қайырлы кеш, достар, сіздермен Review News. Эфирде мен Ержан Мұхатаев және шоу-бизнестегі бүгінгі күннің басты жаңалықтарын айтамын. Біз күнделікті сағат 17:35-те эфирдеміз. Бүгін көретіндеріңіз. Дариға Бадықова Олжас Абайды тастамайтын болды. Мен жеке өмірімді көрсетіп жатқан шамалы ғой, қарап тұрғанда. Продюсерлік жұмыстан бөлек екеуін не байланыстырады? Арамызда человеческий договор бар. Красивая трега кімдікі? Джаманти әлде Ара Мартиросян? Жақсы шайқас болайын деп тұр ғой примерно. Дау шыққан соң авторлық құқық мәселесі қалай шешілді? Басқа припев қойды ғой аға. Дәстүрлі Рахат Фэйс, Хамали мен Наваи, Хиро және Шизаларды бір сахнаға жинайды. Review News осы ауқымды фестивальге екі билет тарту етеді. Олар әуелі шексті, сосын бексті. Дариға Бадықова мен Олжас Абайдың арасында коннект үлкен жанжалдан соң орнаған еді. Енді олар сенімді серіктес, партнер, дуэт. Араларынан қыл өтпес дос. Кейбір сәуегейлер орталарында сезімнің барында айтады. Анығын «Тастаймынау сені» фильмінің премьерасына барып қайтқан әріптесім Қазына Абдығаптар біліп қайтты. Ішкілікке салынған Олжас Абай мен Дариға Бадықова тәуіп жағалап жүр. Ашы судың кесірінен отбасы ойран бола жаздаған екеу, тіпті жаман әдеттерінің арқасында бір-бірін тапқанына дән риза. Қос өнерпаздың бұл коллаборациясын жұртшылық қалай қабылдайды? Бүгін білеміз. Дариға Бадықова мен Олжас Абай бұл жылы тек қана басты рөлде емес. Олар серіктес, дос, сондай-ақ «Тастаймынау сені» фильмінің продюсерлері. Бірі команданың шығармашылық тұсына жауап берсе, енді бірі қаржы жағын қадағалауды мойнына алған. Қобалжу қатты шын айтқанда, не жүрегім шық бет-бет, не кірп бет-бет, бір түрліші, екі күн болды, еші тамақ ішпеймін, тек қана су ішіп отырмын. Уайымдауға негіз жоқ емес те, өйткені Бадықованың екінші туындысы комедия ғана емес, хоррор жанрында қамтымақ. Ол қос продюсердің шешімі. Олжас екеуміздің идеямыз болды. Ол себебі шетін адамдарды тоқтату керек болды ғой енді. Сол себептен бір ұйымдастырылған бір нәрсе болсын деп өзіміздің қазақи нәрсеге жүгіне отырып жасадық соң. Дариғаның арқасында кинопродюсер болып кеттім деген Олжас Абай тырнақалды туындысының сәтті шығарына бек сенімді. Серіктесінің жолын беріп рекорд жасауға үмітті. Сол себепті де өнер иесі бүгінде тек Бадықовамен етене араласады. Жалпы мен өзім 2 жылға дейін адамдардан, шетін адамдардан болмаса, басқа адамдармен өзім шектеу қойғам. Қазір мен көп адаммен араласпаймын, шетінмен араласпаймын. Қазір тек қана жұмыс, үй, өзім. Қос продюсердің шай ішіп қана қоймай, үнемі бірге жүретіні көрерменнің көкейіне сұрақ ұялатқаны жасырын емес. Оны өздерінен сұрап білуге тырыстық. Көбіне көп осындай бір түсірілімдерде сізді жолдасыңызбен көретін едік. Кейінгі уақытта тек Олжаспен бірге жүрсіздер. Солай маркетинг. Ол да бір маркетинг. Одан кейін жеке өмірімді көрсетіп жатқан шамалы ғой, қарап тұрғанда. Ол да бір маркетинг болып отыр. Арамызда человеческий договор бар. Жұмыстарымыз бар, алғы мақсаттарымыз бар. Бізде біздің ұрыспаған кезіміз жоқ, қазірдің өзінде ұрысып қалдық жаңа. Хоррор-комедия жанрындағы «Тастаймынау сені» фильмі қоғамдағы дерт ашшы суға тәуелді жандар жайлы. Картинада әнші әрі актер Назар Шархан Дариға Бадықованың күйеуі Жарастың рөлін сомдайды. Сізді енді Балқияның емес Бадықованың күйеуі ретінде көрдік бұл жерде. Енді Дариғамен негіз біз әріптеспіз, әрі досым. Бір жағынан мен сол фильмді қолдауға бардым. Сол ойдағыдай болды деп ойлаймын. Жарасқа сенді деп ойлаймын. Актер арақ құмарлық өзіне таныс екендігін мойындады. Совет одағында өмір сүрген кез келген отбасында болған оқиға. Мен өзім жеке басымда болған оқиға. Бәріміздің әкеміз ішкілікке жақын болды. 20 жылдан астам. Бұл дерттен арылуымыз керек. Олжас пен Дариғаның ішімдікпен күресі қаншалықты нәтижелі болмақ экран көрсетеді. Қайда бара жатырмыз? Емге бара жатырмыз ба? Қорқып
үшін келген шығар. Мен шынымен қорықтым, кетем болды. Әйелдердің ішінде жалғыз сен ішкіш болғанға мен кінәлі емес. Сәлеметсіз бе? «Тастаймын ау сені» фильмі Дариға Бадықованың алғашқы картинасы сынды миллиардтар жинай ала ма? Уақыт көрсетеді. Әзірге бокс-офис көш басында «Планета обезьян. Новое царство» сиквелі тұр. Мы спасем их вместе. «Планета обезьян. Новое царство». Айналымдағы алғашқы аптада 354 миллион теңге кіріс көрген фантастика алғы шепте. Режиссер Уэс Болт аспалаған экшеннің түсіріліміне 165 миллион ақш доллары жұмсалған. Туынды 2017 жылы жарық көрген «Планета обезьян. Война» франшизасындағы оқиғадан 300 жыл өткен кезеңді көрсеткен. Өзіңіз! Мен жат десем жатасыңдар, тұр десем тұрасыңдар, ұқтыңдар ма? Дәл солай! Осында бір мектепке МВП-ға керек болды. Екінші сатыда НВП ағай, лента 58 миллион теңге пайдаға кенелді. Шерхан Пірназар бас рөл сомдаған комедия әскери қызметінен қолып, мектеп қабырғасына мұғалім болып келетін майор жайлы. Ең сорақысы ол білім ордасында тіл алмайтын тентек оқушылар сыныбына жетекші болып тағайындалады. Три, два, один, мотор. Бокс-офистің үшінші сатысында 45 миллион қаражат жинаған каскадеры фильмі. Лентаны ақш, Австралия және Канада елдері бірігіп таспалаған. Голливуд жұлдызары Райан Гослинг пен Эмили Блант бой көрсеткен картина каскадерлардың түсірілім алаңындағы еңбегі мен олардың көрермен білмейтін құпияларын ашып көрсеткен. Ты завтра занята? Может, сходим на пляж? Выпьем по маргарите. Совершим пару ошибок. Да. Джаманти тректі ұрлады. Әлеуметтік желіде тыңдармандар «Красивая» синглы армян әншісі Ара Мартиросяндікі деп дау шығарған еді. Расында бұл авторлық құқық жайлы жанжалда Джаманти жеңіс тапты. Рэпер төлқұжатына айналған туындыны енді орындамай ма? Алафестің хедлайнері болған рэперден мән жайды анықтадық. Бүгін Алматыда көптен күткен Алафест фестивалі басталды. Сахна төрінде Деля Кур, Кисла Сладки, Джаманти, Таспай, Кали және тағы да басқа музыканттар өнер көрсетеді. Ал бүгінгі фест туралы айта кетіңізші. Жақсы шайқас болайын деп тұр ғой премьерна. Мама, мен телевизордамын. Кештің басты хедлайнерлерінің бірі Деля Кур 15 сәннен тұратын альбом шығаратын айтты. Сондай ақ, әртіс Ирина Кайратовна тобымен бірнеше трек жазып жатқанын хабарлады. Өзімнің альбомым шығады, тоже осы жылы, бұйыртса бір, осы бір екі айдың ішінде максимум, бұйыртса бітіп қалды, получается. Ата Ануар альбомның аты. Первый раз говорю, это эксклюзив. Ой, ба, эксклюзив тарап. Илюха екеміз жазған бір 5-6 трек бар, соларды бітіретін ой бар. Бүгін райдер қойдыңыз ба? Райдер, я? Қандай? Күпе болмасын? Фруктовый нарезка, мясной нарезка, көп су, қалғанын өзім сатып алып отырмын. Райдер? Браттан, райдер простой. Любовь и 3 литра воды. Сонымен қатар, рэпер жақында жарыққа шығатын альбомының мұқабасын көрсетті. 24 мамырда Magnum Opus деген российский артистпен альбом шығады, сосын келесі айдың бір жетісі мен сольн альбом шығады. Love for Dead деген ат қойдым. Хоч аблуш қойдым. Шық! Салам алейкум! Музыкалық чарттарды красивай трегімен бағындырған Джаманти да сахнада бой көрсетті. Рэпер авторлық құқық жайында көтерілген мәселеге қатысты жауап берді. Айта кетсек, бұл әннің авторы Ара Мартиросян есімді армян әншісі. Сіздің жақында красивай деген трегіңіз шықты, хит болып жатыр қазір. Оның авторлық мәселесін қалай шештіңіз, немесе ол кавер ме әлде қалай? Я құдайға шүкір шықты ол. Так, басқа припев қойдық оға. Бұрынғы припевін алып тастадық, басқа припев қойдық, басқа сөз істедік. Жаздық, шығардық, адамдарға ұнады, құдайға шүкір. Музыка.
Міне, осымен 3 сағатқа созылған Алафест өз мәресіне жетті. Көтеріңкі көңілкүй, драйв, трендтегі тректер. Бұл кеште бәрі болды. Музыканттар Алафестте бас қосса, сән саласы өкілдерінің өз пати өтті. Күні кеше Eurasian Fashion Week шымылдығын түрді. 60-тан асқан 10-түсті корейлік модель. Досын қолдауға келген Айжан Нұрмағанбетова және киім іздеген Жәмилә Серкебаева. Қысқасы, кеш қызықтарын Мадина Дәулетқызы тарқатсын. Сәнгерлер мен сәнсүйерлер Eurasian Fashion Week-тің 7-ші маусымында бас қосуда. Биылғы апталықтың тақырыбы этникалық ой-сана, яғни дизайнерлер мода арқылы түрлі этностардың мәдениетін паш етпек. Олай болса, шараны бірге тамашалайық. Eurasian Fashion Week-тің алғашқы күні танымалдың талайы біраз блогер төбе көрсетті. Олардың арасында әнші Айжан Нұрмағанбетова да бар. Соңғы кездері Fashion Week-ті қалт жібермейтін Қазақстанның еңбек сіңірген артисі дизайнер досын қолдай келген екен. Қай дизайнерді қолдауға келдіңіз? Менде 2001 жылдан бастап Сергей Шабонин деген дизайнермен жұмыс жасап жүрмін ғой. Мінекей қанша жыл болды? 23 жыл. 2 жылдан кейін 25 жыл болады. Әрине, керемет. Мен өткенде мінекі показда болдым ғой модель ретінде. Сол кезде әсеріңіз қалай болды? Модель болу қалай екен? Жаман емес, жақсы. Біз сахнаға шыққасын, бізге сонша қиын емес. Келген қонақтарды көп күттірмей, Сергей Шабониннің көрсетілімі де басталды. Fashion Week-тің шымылдығын түрген ол бұл жолы Сан-Серджо лақабатымен топтамасын таныстырды. Коллекция шебердің қолтаңбасына сай, гүлді принт, әйелдік болмыста айшықтай түсетін образдар. Кейін сән мінберінде Бохайн Эйжа, Шакирбай, Карла Студис, Джади сынды брендтердің үлгілер көптің назарына ұсынылды. Ал фэшн кештің кульминациясы оңтүстік Кореядан арнайы келген Мэнджи сән үйі болды. Еске салсақ, шетелдік қонақтар осымен екінші мәрте Eurasian Fashion Week-тің қатысушысы атанып отыр. Мэнджи брендінің жаңа коллекциясы несімен ерекшеленбек? Коллекцияда минимализм және графикалық принттерді қолдандық. Қарапайымдылықты көрсеткіміз келді. Мәселе, мына жейденің жеңін былай қаратсақ, тым қарапайым. Түрсек жаңаша болып шығады. Бұнымен айтқымыз келгені бәрі қарапайым көрінгенімен оның қандай екен ішіне байланысты. Бұл адамдарға да қатысты дүние. Адамның рухани байлығы ішінде емес пе? Шетелдік дизайнерлер топтамасын таныстыруға оңтүстік Кореяда модельді арнайы ерте келген. Ақсақал 60-тан асқанда сән саласына бет бұруға шешім қабылдаған екен. Қазақстанға алғаш келген оның әсері ерекше. Қазақстанға келгеніме бүгін не бәрі екінші күн. Шынында айтсам, керемет әсердем. Айнала қоршыған таулар, сәнді жастар, ерекше энергетика. Шара керемет өтуде. Қысқасы, бұл кеш дизайнерлер арасында өзара пікір және тәжірибе алмасатын алаңға айналды. Ал келген қонақтар болса, таныстырылған топтама арасында өздеріне киім үлгілерін қарап та қойған. Биылғы сән апталығының этникалық ой-сана тақырыбы ерекше. Мен музыка болсын, образдар болсын, әрдайым ұлттық нақышты дәріптеп қолдауға тырысамын. Меломандарға жағымды жаңалық. Жазды ерекше қарсы алуды жоспарлап жүрсеңіз, Рахат Фест отбасылық фестивалі сіздерге естен кетпес кеш сыйлауға әзір. Ал Revenues дәл осы Open Air-ге 2 билет тарту етеді. Осымен екінші жыл қатарынан өткелі жатқан фестивальде Хамали мен Наваи, Хиро, Шиза, Аха және Валем, Мираж тобы мен Крайм волшебник өнер көрсетпек. Open Air 25 мамыр күні өтеді. Фестке 2 билет ұтып алу үшін мен қоятын сұраққа дұрыс жауап бер. Сонымен сұрақ. Дариға Бадықова «Тастаймын ау сені» фильмінің премьерасы алдында қандай жанкештілікке барды. Екі күн болды, еші тамақ ішпеймін, тек қана су ішіп отырмын. Инстаграмдағы біздің ресми Revenues парақшамыздағы менің постымның астына дұрыс жауап жазып, белсенділік танытқан көрермен жеңімпаз атанады. Ендеше сәттілік. Ал мен сіздермен қоштаспаймын, келесі бағдарламада жүздескенше. Жүргізушіге киім ұсынған Butter Men's Wear брендіне алғысымызды айтамыз.